жүктері бар мектеп рычагының көмегімен манометр ережесін бейнелеп көрсетеміз оң немесе сол иықтағы жүктердің массасын өзгерте және оларды рычаг бойынша жылжыта отырып тек қарама қарсы жаққа айналатын рычагтың күш моменттерінің қосындысы бір біріне тең болған жағдайда ғана рычаг тепе теңдікте тұратындығына көз жеткізуге болады екі күштің рычагтағы тепе теңдігі болған кезде олардың ең үлкенінің иығы қысқа және керісінше ең кішісінің иығы ұзын болады